Хабарымызды спорт жаңалықтармен жалғастырамыз. Ақтауда жеңіл атлетикадан Аминьяда 2019 турнирі басталды. Жасөспірімдер арасындағы турнир 2009 жылда бері үздіксіз ұйымдастырылып келеді. Еуропа кубогының жеңімпазы, Еуропа біріншілігінің күміс жүлдегері, 200 метрге жүгіруде Кеңес одағының 5 дүркін чемпионы, жеңіл атлетикадан 100, 200, 400 метрге дейін жүгіруден Қазақстанның 3 дүркін чемпионы, әлем рекордын жаңартушы Әмен Елемесұлы Тұяқов атындағы сайысқа биыл да дәстүр бойынша облысымыздың барлық қала аудандарынан атлеттер келіп бақ сынауда. Шараның салтанатты ашылу рәсіміне Әмен Тұяқов, облыс әкімі Серікбай Тұрымов қатысып, қатысушыларға сәттілік тіледі. Это юбилейные соревнования, им уже 10 лет. Был Аминьяда, Маңғыстауда 10 рет ұйымдастырылып отыр. Бұған дейін бірнеше рет Жаңаөзен, Қарағай аудандарында ұйымдастырғанбыз. Соңғы жылдары жарысты облыс орталығында өткізіп жүрміз. Басқа облыстармен өзімізден жалпы 11 команда қатысып жатыр. Женгіл атлетикадан Қазақстан Республикасы Федерациясының президенті Даниал Ахметов осы додаға арнай кубокты Әмен Тұяқовқа жолдаған болатын. Ал жеңімпазға әрине белгілі спортшы өзі табыстайды.